26 жастағы солтүстік қазақстандық 11 жылға бас бостандығынан айырылды. Облыс тұрғыны өткен жылы қала маңында аса ірі көлемдегі синтетикалық есірткімен ұсталған. Сол кезде ол есірткіні сату мақсатынсыз заңсыз сақтады деген күдікпен тергеуде болған. Ер адам полицейлерді екінші рет ұсталғанда да нашаны сату туралы ойы жоқ екендігіне сендіруге тырысқан. Жігіт есірткіге тәуелді, мефедрон мен тұз салынған 40 түйіншекке кездейсоқ тап болдым деген. Ер адам ұсталды. 11 жылға бас бостандығынан айырылыпты. Жалпы облыста жыл басынан бері есірткі сатқан 13 адам сотталды. Жедел іздестіру шарасының барысында жарты жыл ішінде бір келеден астам синтетикалық есірткі тәркіленді.